Отанды ғылымды дамытуға жалпы ішкі өнімнің 3% бөлінуі тиіс. Бұл туралы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінің брифингінде ұлттық жаратылыстану ғылымдары академиясының вице-президенті Нұралы Бектұрғанов айтты. Ол елбасының халыққа жолдауының басым бөлігі ғылымға жоғары технологиялық мемлекетті дамытуға арналғанына қуанышты. Саяси қайраткердің айтуынша, ғылымсыз даму мүмкін емес. Если будут организации... Қазір ғылымға 0,3% ғана бөлінеді. Ал Финляндия сияқты жоғарғы дамыған елдерде ғылымға жалпы ішкі өнімнің 4,3% бөлінеді. Оңтүстік Корея қаржысының 3,7%-ына осы саланы дамытады. Сондықтан 30 дамыған елдің қатарынан көрінгіміз келсе, біздегі көрсеткішті 3%-дан асыруымыз керек. Да, дамытуға мемлекеттен бөлек жеке кәсіпкерлерде атсалысу керек. Ол үшін еліміздегі өндіріс өкілдері мен бизнесмендер, ғылыми қызметкерлермен тікелей жұмыс істеу қажет. Мысалы, Samsung компаниясы жоғарғы технологиялық өнім дайындау үшін 57 ғылыми мамандарды жұмысқа алған. Солай болу керек. Бұл туралы елбасы да өзінің халыққа жолдауында айтқан болатын. Мұндай байланысты орнату үшін көп жұмыс атқарылуы қажет.